Күндеріңізге сәттілік. Үйге люстра сататын таныстар болса, адамдар болса, маған байланысқа шығыңыздар. Жақсылап тұрып рекламасы жасап, аман есен жүріп жатсыңдар ма? В общем, эфирден шықтым. Эфирден шығып болды, боспын енді. Танысып көрейік дейтін қыздар болса, 24-те 7 Айбат на связи. Ертең таңертеңнен бастап кешке дейін жұмыс істейміз, күтемін. Если хотите измениться либо изменить. Қыздар, жалпы былай, менің достарым, менің аудиториям, сіздерге айтайын: сіздерге менің жеке өмірім қызық болса, мен сіздерге, мен каждый день деп айтпаймын енді, кіммен танысамын, кімде өмірмен, өмірде қандай қызбен танысамын, анау мынау барлығын сіздерге көрсететін боламын, көрсететін боламын. Егер де, қыздар, танысқыларыңыз келсе, маған үміткер болғыларыңыз келсе, сыртта хабарласыңдар, жазыңыздар, танысамыз. Қалжың емес, серьезно. Сөйтіп сыртқа шығамыз, танысамыз и желіде сіздерге көрсетемін, қарсы болмасаңыздар. Сол және де сол не спортсмен, но я физкультурист, форму поддерживаю, жұмысым бар, колористпін, жасым 30. Шаршағаным бар, еще жұмыстан кейін шыққаным бар, сәл ішімдік ішкенім бар деген секілді ше. Диана, бұлардың бәрі В общем, мынандай болып тұр. Сіздерге сұрақ, сіздерге қандай сөйлесем, сол сіздерге қызық па? Қызық болса, мен сіздерге сұрақ дегенсің болып кетемін, иә или жоқ деп жауап бересіздер. Каждый танысқан қызыммен инстаграмда болсын, көшеде болсын, сіздерге көрсетіп отырамын солардың келісімімен, хорошо? Егер келіссеңіздер.